Алматыдағы бүліктен келген залал көлемі шамамен 112 миллиард теңгеден асты. Шығындарды есептеу әлі де жалғасып жатыр. Жақын күндері шығынды өтеу тетігі іске қосылады. Алматының тыныс-тіршілігін қалпына келтіру жөніндегі қалалық штаб отырысына қатысып айтқан тілшіміз Гүлжан Көленқызының бейнематериалы. Тәртіпсіздіктерден келген залалды бағалау жөндеуі комиссия мегаполисте 243 нысанды қайта қалпына келтіру керектігін анықтаған. Олардың 27-сі мемлекеттік мекеме ғимараты, ал 216-сы шағын және орта бизнес нысаны. Сонымен қатар тәртіпсіздіктер барысында алаңға жақын орналасқан 37 тұрғын үйге де айтарлықтай зақым келген. У нас тәртіпсіздіктер салдарынан Назарбаев даңғылы мен Сәтбаев көшесінің қиылысында алаңда орналасқан тұрғын үйлерде зақымданған, оқ тиіп терезелердің, балкондардың сынғанын көрдік. Тіпті оқтың ұшқыны пәтерге дейін кірген, тоңазытқыштар сынған. Осы мәселе бойынша пәтер иелері кооперативтермен бірге жұмыс істеу тапсырылды. Себебі барлық шығын жергілікті бюджет есебінен өтеледі. Кәсіпкерлердің шығыны да шаш етектен. Штаб отырысына қатысушылардың айтуынша бизнеске 67 миллиард теңгеден астам залал келген. Бұзақылардың әрекетінен әсіресе шағын және орта бизнес көп зардап шеккен. Атап айтқанда шығынға шыраған 1563 кәсіпкерлік субъект санықталып отыр. Олардың ішінде ірі бизнес саны 68 компания, орта бизнес бойынша 80 кәсіпорын, шағын бизнес 1455-тен асады. Жақын арада кәсіпкерлерге келтіретін шығынды өтеп тетігі үкіметтен енгізілетін болады. Кәсіпкерлер Қазақстан сайты арқылы қажетті құжаттарды қоса бере отырып өтемақы төлеуге өтініш береді. Өтінішке электрондық цифрлық қолтаңба қойылады. Өтініш өңірлік комиссиямен қаралып, мемлекеттік бюджеттен қаражат беріліп, нақты кәсіпкерге жіберілетін болады. Қазіргі уақытта әр сауда үйінде полиция департаментінің қызметкерлері кәсіпкерлерден сол жерде өтініштер қабылдауда. Қала әкімінің айтуынша барлық өтініштер дер кезінде әрі ешқандай әуре сарсаңсыз қарастырылады. Айта кетейік, қазіргі уақытта 9 нысан қоқыстан тазартылып, бүгіннен бастап қолданысқа берілді. Ғимараттарды тазалау жұмыстарына 20 құрылыс компаниясы атсалысқан. Гүлжан Көленқызы, Радик Жақыпов, хабар 24, Алматы.